Бірге мен, Ибрахим. Бүгін біз Melon Playground'да обновление шыққан, солардың нелерін көрсететін боламыз. Ренжімеңіздер, мен көп болды видео шығармағаныма, просто мен қолым босамады. Ал біз бүгінгі видеомызда Melon Playground ойынын білетін шығарсыздар, соның обновлениясын, жаңа нелерін, заттарын көретін боламыз. Ал сіздер босқа отырмай, лайк басып, комментарий жазып кеттіңіздер. Ал біз бастаймыз. Ең бірінші шыққан мынандай бәле, қап-қара штуковина. Мысалға, мынаны қолын немесе, мысалға, қараңыздар, иә, шығып кетті, иә. Міне, мынау мынандай күші бар екен. Ойлаңыздар, қандай нетіп тастайды. Міне, ол мына плюс тұрған жерде бар, өздеріңіз көресіздер. Міне, өзінен өзі келіп қосылады. Қызық, иә. Негізінде бұндай обновление болмаған, бірақ көп уақыт өткен сайын нелер, авторлар осындай обновление шығарыпты. Ал келесі обновленияны көрейік. Кешіріңіздер, тілім келмейді просто менің. Келесі обновление мынандай бір компьютер сияқты бәле. Бұл адамның жүрегін тексереді екен. Әне, достар, жап бәлені көрдіңіз бе? Енді, мысалға, қараңыздар, мынаны мында қойып қояйық. Міне, бұның жүрегі да. Енді бұны өйстіп өлтірсек қазір, қараңыздар, өліп қалса, қап-қара болып қалады екен. Ойлаңыздар, қызық, иә. Ал енді келесі обновлениеға көшейік. Келесі обновленияда кәдімгі нелер сияқты, бірақ бұған, мысалға, вирусты мына қой, мысалға, мынаған уже тығуға болады екен. Бұның іші енді неге, мысалға, енді Apple'да алайық. Apple. Енді, мысалға, бүйтеміз, атамыз да су шашамыз. Қараңыздар, зомбиға айналдық. Негізінен вирус шығады дегенім. Ойлаңыздар, мынау сонда уже не болып кетті? Ал енді жасылды нетсек, бұл тірілтеді. Тірілтеді дегенде, адам қылдырады. Ал енді келесі обновление, достар, маған ұнағаны, өзің тез қолдан өйстіп пой жасайсың. Бұны алдағы уақытта қайтып жасауын көрсетемін. Мыналардың бәрін негізінде мен жасағанмын, тек мынау ғана мод. Мысалы, міне, Хенри Кокон, Эдван Ран, Монстр Оливер дегендерді мен жасағанмын. Өте оңай, достар. Келесі бөлімде көрсететін боламын қайтып жасау керек және нететін. Бірақ мынада өз жүрмейді, бірақ қатты итерсең, не болады. Ал осымен, достар, бүгінгі видео осы. Міне, достар, еще не жаңа күшті, иә. Осымен, достар, бүгінгі видеомыз аяқталды. Өте шағын болды, бірақ сіздерге обновленияларды көрсеттім. Сіздермен бірге болған мен, Ибрахим. Ал жарайды, сау болыңыздар.